Талдықорғанның авиациялық базасы отан қорғаушылар күніне орай Астанада өтетін әскери шеруде кәсіби шеберліктерін паш етеді. Қазақстан қарулы күштерінің жетістіктері жан-жақты көрсетілетіндіктен бұл жиынға Талдықорған авиабазасы үлкен құраммен қатысқалы отыр. Дайындық жұмыстарын талапқа сай жүргізген ұжым авиатехникаларын Қарағандының әуе базасына жеткізді. Әскери шеруге әзірліктің жалғасы осында өтеді. Талдықорғанның авиациялық базасы еліміздің қарулы күштері арасында өзіндік орынға ие. Оның техникалық жарақтандырылуы жылма-жыл жақсарып, офицерлік құрамы жас мамандармен толығып келеді. Былтыр мұнда әскери ұшақтармен жұмыс істеудің қыр-сырын меңгерген 44 лейтенант сапқа қосылды. Қыс мерзімінде біз күрделі әуе шарттарда ұшу және көктемде жұптық барлық ұшыштарымен пилотаждық фигураларда жауынгерлік дайындық ретінде өттік. 7 мамырдағы шеру дайындығымыздың көрсеткіші болып саналады. Ұшқыштар және авиациялық техника бәрі тексеруден өтті. Бәрі дайын болды деп айта аламын.